Так, сәлем, достар! Біз алтыншы сабақтың енді соңғы диалогтарына қарайық, иә. Біз алтыншы сабақтың үшінші диалогында біз 这是 деген сөзбен жұмыс жасағанбыз. Мысалы, мынау не, мынау кімдікі, бұл менің мұғалімімдікі, мысалы, иә, деген сұрақпен жұмыс жасағанбыз. Ал енді бізде қазіргі диалогымызда 那是, анау. Алдыңғы сабақта мынау болса, енді мына сабақта анау деп сұраймыз, иә. 那是什么？那是什么？那是杂志，那是杂志。那是什么杂志？那是什么杂志？那是英文杂志，那是英文杂志。那是谁的杂志？那是谁的杂志？那是我朋友的杂志，那是我朋友的杂志。那是什么？Анау. Біз бағана 这是 дегенде мынау деп өттік, енді 那是 дегенде анау. 什么 не, анау не? 那是杂志. Анау не? Біз алдыңғы сағатта оқыған 杂志 деген сөзіміз журнал. Анау журнал. 那是什么杂志？Анау қандай журнал? 那是英文杂志. Анау ағылшынша журнал. 那是谁的杂志？Ол анау кімнің журналы? 那是我朋友的杂志. Анау менің досымның журналы. 那是我朋友的杂志。那是什么？那是什么？Анау не? 那是杂志，那是杂志。Анау журнал. 那是什么杂志？那是什么杂志？Анау қандай журнал? 那是英文杂志，那是英文杂志。那是谁的杂志？那是谁的杂志？Анау кімнің журналы？那是我朋友的杂志。Анау 那是我朋友的杂志。Анау менің досымның журналы. Мына жерде де бағанағымен ұқсас, иә. Анау не дегенде, мына журналдың орнына, 英文нің орнына, сосын кейін 我朋友дың орнына, иә, 我朋友 менің досымның, иә, 我朋友ды мына жерде, иә, 杂志, осының орнына басқа сөздер қоюға болады дедім, иә. Мысалы, 那是什么? 那是 біз алдыңғы сағатта үйренген сөздерден 那是学校. Анау не? Анау мектеп. 那是学校. Немесе 那是邮局. Біз оқыдық қой, солай ма? Почта деген сөз, иә, 邮局. 银行, анау не, иә? Немесе 那是茶, анау не екен? Чай, біз үйренгенбіз, иә. Мысалы, мына жердегі 那是英文杂志, ағылшынша журнал. Ағылшыншаның орнына біз бағанада айттық, французша, немісше, корейше, иә, бәрін қоя беруге болады. Мысалы, 我朋友的, менің мына жерде досымдікі болып тұр, иә. Бағанағы алдындағыда немене болып келіп тұр? Мынау менің мұғалімімдікі болған, енді мынау менің досымдікі болып тұр, иә. Бұл енді, мысалы, менің әкемдікі де болуы мүмкін, менің мамамдікі де болуы мүмкін, иә. 那是我爸爸的杂志, менің әкемнің журналы. Мына жерде қоя беруіңізге болады. Өткен жеке сөздерден, осы алтыншы сабаққа дейінгі жеке сөздерден қоя беруіңізге болады. Так, енді сіздерге тағы да бір рет оқып шығайық, иә. 那是什么? Анау не? 那是杂志, анау журнал. 那是什么杂志? Анау не журнал немесе қандай журнал? 那是英文杂志. Анау не? Ағылшынша журнал. 那是谁的杂志？ Анау кімнің журналы? 那是我朋友的杂志. Ол менің досымның журналы, иә? Бұл алтыншы сабақтың соңғы диалогы. Алтыншы сабақтың диалогын мен сіздерге төртке бөліп өттім, иә, төртке бөліп өттім. Толық диалогы мен сіздерге жіберіп беремін ютубтан, иә. Қазіргі, мысалы, бізде 请问你贵姓? Кешіріңіз немесе өтінемін, сіздің фамилияңыз, аты жөніңіз? 我姓张, менің фамилиям Чжан. 你叫什么名字? Сенің атың кім? 我叫张东, менің атым Чжан Дong. 你是哪国人? Сен қай елдің азаматысың, адамысың, иә? 我是中国人, мен Қытай елінің адамымын. 你学习什么? Сен не үйреніп жатсың? 我学习汉语, мен қытай тілін үйреніп жатырмын. 汉语难吗? Қытай тілі қиын ба? 汉字很难，发音不太难. Қытай иероглифі өте қиын, дыбыстауы онша қиын емес. 这是什么? 这是书. Бұл не? Бұл кітап. 这是什么书? Бұл не кітап немесе қандай кітап? 这是中文书. Бұл қытайша кітап. 这是谁的书? Бұл кімнің кітабы? 这是老师的书. Бұл мұғалімнің кітабы. 那是什么? Анау не? 那是杂志. Анау журнал. 那是什么杂志? Ол анау қандай журнал? 那是英文杂志. Ол ағылшынша журнал. Анау 那是谁的杂志? Анау кімнің журналы? 那是我朋友的杂志. Анау менің досымның журналы. Бұл осы сабақтың диалогтары. Бұл диалогта барлығы осы алтыншы сабақтағы өтілген жаңа сөздер толығымен кіріп тұр. Сосын кейін алтыншы сабаққа дейінгі, бірден бесінші сабаққа дейінгі кітап бойынша, иә, программа бойынша сондағы сөздердің барлығы, 你好 дан бастап, өтілген сөздерден бастап, осы бес сабақтың сөздері, алты сабақтың сөздері барлығы қайтып тұр, ішіне кірістіріліп, диалог болып тұр. Біз сөйлеуге, диалогқа асықпайық. Біз жеке сөздерді жақсырақ үйренсек, сол арқылы біз ары қарай диалогтарды кірістіріп барамыз. Бұл алтыншы сабақ. Бұйырса, енді жетінші сабақты келесі сағатта оқитын боламыз. Сіздерге сәттілік, жақсы үйреніңіздер. Рахмет сіздерге.